Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Тікелей эфирде қоғамдық талқылау. Армысыздар ағайын, биыл даңқты бабамыз Әбу Нәсір әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойы. Аталған датаның тарихи және ғылыми маңызы тек қазақстандық халық үшін емес, жалпы барша әлем халқы үшін өте маңызы зор. Әрине, осыған орай біз бүгінгі хабарымызда әл-Фараби мұрасы және қазіргі заман деген тақырыпты талқылама қойдамыз. Сюжетке кезек берсек. Президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жолдауында 2020 жылы әл-Фарабидің 1150 жылдығын кең көлемде атап өтумен қатар ғұламаның шығармаларын дәріптеуді тапсырған еді. Ұлы ойшылдың мұрасын ұлықтау өткен аптада Алматыдағы әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде басталды. Салтанатты шараға мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев қатысып, жұртшылықты мерейтоймен құттықтады. Тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында әйгілі ғұлама ғалымның тұлғасы мен мұрасына лайықты баға берілгенін білесіздер. Әл-Фараби қазақ халқының ғана емес, бүкіл әлемдік өркениеттің рухани игілігі, ислам және әлем философиясының жарық жұлдызы. Ол әлемді тануға және бүкіл адамзаттың рухани дамуына теңдессіз үлес қосты. Сондықтан осы айтулы мерейтой биыл ЮНЕСКО-ның атаулы күнтізбесі аясында халықаралық ауқымда аталып өтеді. Мемлекеттік хатшы әл-Фарабидің 1150 жылдығын мерекелеу арқылы шетелде және біздің елде ұлы ғұлама мұраларын зерттеп, қазіргі өркениеттің дамуындағы ықпалын терең түсінуге серпін беретіндігін тілге тиек етті. Үкіметтің ЮНЕСКО, Тюрксой және ИСЕСКО халықаралық ұйымдарының қолдауымен түрлі елдер ғалымдары биыл 2020 жылы Нұрсұлтан қаласында, әл-Фарабидің отаны Түркістан облысында, Парижде өтетін әрі халықаралық конференцияларда бас қосып, ұлы ойшылдың мұрасы жөнінде ой бөліседі. Ғылыми сараптамалық іс-шаралар сондай-ақ Түркия, Иордания, Италия, Қытай, Египет, Болгария және басқа да елдерде өтеді. Әбу Нәсір әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойын дайындау және өткізу жөніндегі жалпы республикалық жоспарда философтың мұрасын зерделеп, мәнін түсінуге бағытталған 50-ден астам іс-шара қамтылған. Мерейтой аясында Парижде, Нұрсұлтан қаласында және Түркістан облысында ЮНЕСКО-ның штаб пәтерінде ғылыми симпозиумдар өткізу жоспарланған. Одан бөлек халықаралық экспедициялар ұйымдастырылып, тарихи, мәдени нысандар қайта жаңартылып, ғалымның ғылыми еңбектері жарыққа шығады. Сондай-ақ деректі фильмдер де жасалып, шетелдерде әл-Фараби орталықтары ашылады. Я, құрметті көрермендер, өздеріңіз көргендей жаңа әл-Фарабидің тойына байланысты жақсы ақпарат берілді. Енді құрметті спикерлер, құрметті біздің сарапшылар, сіздерге қоятын сауалым, жалпы әл-Фарабидің рухани мұрасы, әл-Фараби тану біздің қазақи болмысымызда және мемлекеттілігімізде қандай орынға ие, және осы жылда біз оны қалай саралауымыз керек, сараптауымыз керек, елге қалай жеткізуіміз керек. Өздеріңізден бастасақ, осы ғылыми орта үлкен ағаларымызға сөз кезегін берсек. Енді Әбу Нәсір әл-Фарабидің биылғы жылы 2020 жылы 1150 жылдығы Қасым Жомарт Кемел Тоқаевтың тікелей жаңа қолдауымен ол қол қойылды, комиссия құрылды. Ол жөнінде жаңа өздеріңіз мына фильмнен көрдік. Осы ресми ашылуы әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде ашылды. Онда көптеген 30-40-қа жуық мемлекеттердің атақты сол Фарабиге тануға байланысты ғалымдар қатысты. Енді бұл жерде мен қысқаша бір тарихты айтатын болсам, енді бұл Әбу Нәсір әл-Фараби мұраларын зерттеу орталығы 1968 жылы ғылым академиясында әл-Фараби мұраларын зерттеу орталығы құрылған. Бұл жерде осы орталықтың енді ең басында ең алғашқы академик біздің ақсақалымыз Ақжан Машани ақсақал болды. Асыл орталықты басқару Ағын Қайрулалы Қасымжан. Сонымен қатар өрді Әнуар Әлімжан болды. Үлкен Мұрат Әуезов болды. Одан кейін ең математик қарабетанушы ғалым Ауданбек Көбесов сынды ірі ғалымдардың сол аянбай еңбек ету нәтижесінде осы Фарабидің сол шет ел кітапханаларында шашырап жатқан кітаптардың бәрін жинап алып, сол орыс қазақ тілдерінде тұңғыш рет сол оқырман қауымға жеткізді. Әрине, бұл жерде тағы айту керек, осы іс-шараның іске асуына біріншіден сол кездегі Димаш Ахметович Қонаевтың,
Шахмардан Есеновтің, Қуанышын Метал Сәтбаев соғыстерінің тікелей қолдауымен осы үткені Фарабидің бәрлік көп қол жазбалары осы шет мемлекеттің кітапханаларында. Оны алу оңай болған жоқ. Бірақ соған осы жаңа жоғарыда айтқан Ақжан Машанидің, Қасым Жамтың, Мұрат Әуезовтің, Болатқан Тайжан деген кісілер болды. Ауданбек Көбес ол кісілері арабтанушы. Міне осы кісілердің аянбай еңбек етінің нәтижесінде Фарабидің ең алғашқы философиялық трататары, математикалық трататары, логикалық трататары, Птолемейдің Алмагесіне және көптеген осы әлеуметтік этикалық мәселелер байланысты трататары аударылып оқырманға жеткізілді. Енді осы сұрақты сізге қоярдан бұрын күні кеше ғана сіздің үлкен мақалаңыз осы еліміздегі бас газет Егемен Қазақстанды жарық көрді. Оны халық көрді, қазір оқып жатыр, бағасын беріп жатыр. Енді сіз не дейсіз, Ғарифол есімді? Мен мына сөздің басын былай бастағым келеді. 10-шы ғасырда өмір сүрді. Әбу Насыр әл-Фараби бабамыз. Сонда ол кісі біздің өңірден шықты. Осы Отырар өңірі, Фараб дейді, осы жерден шықты. Сонда сіз қараңызшы, әл-Фарабиді туғызған топырақ. Ол қазақ топырағы, енді арғы жағындан түрік дейміз, енді біз осы жерде өзі ата-бабамыз өмір сүріп кететкен жерде өмір сүріп жатырмыз ғой біз. Біз ешқайда кеткен жоқпыз. Дұрыс айтасыз. Біздің бір өте ерекшелігіміз қазақ халқы өзінің ата-бабасын ата-мекенінде өмір сүріп жатыр. Сол ата-мекенімізде фарабилер пайда болды. Абсаттар қажы менің жолдасым, ол кісі айтады, 50 шақты фараби болды дейді. Сонда қараңыз, енді ол керемет бір ғылымның ордасы болды ғой сол жер. Отырар. Сол ғылымның ордасынан шықты ғой. Сонда ғылым ордасы қалай пайда болды дегенге біз әлі жауап бере алмай жатырмыз. Қалай шықты? И қалай ыдырады? Қалай болды? Бұл 10-шы ғасыр. 10-шы ғасырда Абу Насыр әл-Фараби бүкіл әлемді таңдандыратын, қазір бізді таңдандыратын еңбектерін жазған. Қалай 10-шы ғасыр? Дұрыс айтасыз. Ғарифолла мырза, сіздің сөзіңіз аузыңызда, жоғарыда өзіңіз достым дедіңіз, иә, Абсаттар Қажыны. Қазір бірнеше минуттардан кейін ол кісімен біз тікелей байланысқа шығу мүмкіндігі туып отыр. Скайп арқылы Алматы қаласымен тікелей байланысқа шығып көрейік, содан кейін міндетті түрде жалғастыратын боламыз, иә. Иә, қазір Абсаттар Қажы Дербіс Әлі ағамыз байланысқа дайындық үстінде және 1-2 минуттың ішінде біз тікелей эфир арқылы ол кісіге сұрақтарымызды қоя аламыз. Қазір дайын болған екен. Қазір әріптестеріміз хабарласып жатыр, дайын болған сыңайлы. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қазір хабарымызға қош келдіңіз. Үзіліп кеткен сыңайлы байланыс. Бірнеше минуттардан кейін міндетті түрде қосылатын боламыз. Қымбатты көрермендердің естеріне тағы бір мәрте сала кетейік. Біз бүгін әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдық мерейтойына арналған қоғамдық талқылау бағдарламасын тікелей эфирде жүргізіп жатырмыз. Егер де осы тақырып аясында қосар ойларыңыз болса, не болмаса бүгінгі құрметті сарапшыларымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар 75-74-90 Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Енді биыл бізде министрліктің өкілі келіп отыр. Жаңа сюжет айтылды, көптеген іс-шаралар болады, экспедициялар болады. Бұған қоса тағы қандай іс-шаралар жоспарланып отыр және сюжетте айтылмаған тағы қандай жұмыстар атқарылмақ? Осы мүмкін басталып та кеткен шығар, иә, мына сюжеттің барысынан көрдік жоғарыда. Соны толықтыра кетсеңіз және бұған қанша қаржы бөлінді, осы жұмыстың жай жапсарын елге жеткізсеңіз. Рахмет, Жанна ханым. Білім және ғылым министрлігі осы іс-шаралардың 50-ден астам республикалық маңызы бар іс-шаралардың үйлестіруші органы болып саналады. Және бүгінде бізге бүкіл елімізде осы мерейтойға қатысты өткізіліп жатқан шаралар туралы ақпарат бізге келеді. Білім және ғылым министрлігі тарапынан алатын болсақ, 30-дан астам республикалық маңызы бар шаралар көзделген. Олар бірінші кезекте әрине әл-Фараби мұрасын, бай мұрасын ғылыми зерттеуге арналған. Және оны дәріптеуге, насихаттауға арналған, және оны тәрбиелік құндылығы бар ойларын біздің жоғары оқу орындарында насихаттауға, білімділікті арттыруға арналған іс-шаралар. Иә, соның бірден бір дәлелі ретінде жоғары оқу орындарында басталып кетті, иә, мерейтой тойлау. Бүкіл жоғары оқу орындарының өзінің іс-жоспарлары бар. Бүкіл әкімдіктердің іс-жоспарлары бар.
біз күнделікті оның барлығын қадағалап отырамыз. Және неде бейнетаспада айтылды ғой, ең үлкен іс-шара ол біз мамыр айы деп жоспарлап отырмыз. Ол Нұр-Сұлтанда өтетін мыңнан астам Фараби танушылар қатысатын халықаралық ғылыми симпозиум. Және үлкен тағы экспедициямыз бар, ғылыми экспедициямыз. Олар мұрағатта жұмыс істеумен, басқа жұмыстармен. Қай елдерге барады ол экспедициялар? Бірінші кезекте әрине Каир, Дамаск, Иран, шығыс елдеріне барады. Сол жерлерде мұрасын, Әл-Фарабидің мұрасын зерттейді. Жақсы, рахмет. Рахмет пікіріңізге. Дәл осы ретте қазір Рамазан Сүлейменов атындағы Шығыстану институтының директоры Әбсаттар Қажы Дербісәлімен тікелей байланысқа шығат мүмкіндік туып отырған сыңайлы. Байланыс орнаған секілді. Сәлеметсіз бе аға? Сәлеметсіздер ме? Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллахи баракату. Уалейкум ассалам. Біздің сізге қоятын сауалымыз, биылғы Әл-Фараби жылы сіз үшін, осы жыл сіз үшін қалай қабылдадыңыз осы жаңалықты? Және Әл-Фараби тануда біз қандай тың деректерді зерттеуіміз қажет? Әл-Фараби тануда біз қандай жаңа қадамға баруымыз керек? Мен Абу Насыр Мұхаммад бен Тархан бен Ұзлақ Әл-Фараби бабамыздың 1100 жылдық тойын 1975 жылы Алматыда тұңғыш рет аталып өткенде қатысқан едім. Ол енді кеңестік кезең еді. Қазір мінекей тәуелсіз ел болдық, егемен ел болдық. Мінекей бабамыздың, Әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдығын тойлап жатырмыз. Кеше өздеріңіз айттыңыздар, ол жағы Қазақ ұлттық университетінде үлкен салтанатпен ашылды. Енді кейде менен сұрайды болса, Әл-Фараби бабамыздың мерейтойын өткізейік деп отырмыз, Абайдың мерейтойын өткізейік деп отырмыз. Ол кімге керек дейді? Мен айтар едім, бұл бізге керек. Ол Әбу Насыр Әл-Фарабиге емес, Абайға емес, ол тірілерге керек. Бұл Қазақ халқына керек, тәуелсіз елімізге керек. Біз Әл-Фарабиді Абайды насихаттау арқылы Қазақстанымызды насихаттаймыз. Қазақ халқының тарихын, мәдениетін, білімін насихаттаймыз. Егемендігімізді мекемдей түсеміз. Әбу Насыр 870 жылы Отырар қаласында туылды. Ол кезде Қазақ даласында исламның ең жаңадан келген кезі. Медресе жоқ, университеттер жоқ. Содан білім іздеп анау Шам еліне кетті, Бағдатқа кетті, Месопотамияға. Сол кезде жүріп араб тілін білмей, басқа тілдерді білмей барып, осы үлкен жетістікке жеткені керемет бұл, құбылыс қой бұл, үлкен ғажап нәрсе. Бұл осы біздің қазіргі жастарымызға үлгі дерелім. Қалай білім алу керек? Білімді алуға қалай талпыну керек? Білім алу қалай ұмтылу керек? Мінекей Әл-Фараби бұл ретте бәрімізге үлгі деп айтар едім. Енді Әл-Фарабидің он шақты трактаттары кезінде 60 жылдардың аяғында 70 жылдары орыс қазақ тілдерінде шықты, жарияланды. Одан кейін де тоқтап қалған жоқ. Одан кейін де ара келіп бірқатар шығармалары аударылды. Аударылған шығармалар қайта басылып отырды. Енді мінекі жаңаша көзқараспен соңғы жылдары табылған Әл-Фарабидің еңбектерінің барлығын алып, бұны қазақ, орыс тілдерін зерттеу керек, оқулықтарға кіргізу керек, ғылыми конференция өткізу керек, мына магистрлерімізге, докторанттарымызға тақырып етіп бере беру керек. Мен сонда ғана біз насихаттаймыз. Рахмет пікіріңізге. Айтыңызшы, аға, айтыңызшы, қазір Шығыстану институтында осы тойды, мерейтойды тойлауға қандай шаралар жоспарланып отыр? Енді мен осы ғылым білім министрлігінің өтініші бойынша біздің институт бірнеше тақырыптар ұсынды Әл-Фараби зерттеуге байланысты. Егер соған қаражат бөлінетін болса, оң көзқарас болатын болса, біз зерттеуді қолға алуға әрине өзіміз ғана емес, мына Әл-Фараби атында Қазақ мемлекеттік университетінің ғалымдары бар, басқа да ғалымдармен бірлесіп отырып осыны ары қарай жалғастыруға әр уақытта дайынбыз. Мен енді Әбу Насыр Әл-Фарабидің еңбектерін іздеп Түркияның Стамбулдағы барлық кітапханалардың бәрін сүзіп шықтым. Мына Стамбулда Әбу Насыр Әл-Фарабидің 72 трактат жатыр. Стамбулда кітапханаларда 72 трактат жатыр. Сондай ақ түрік тілінде 18 трактат жатыр. Ағылшын, француз тілдерінде 6 трактат жатыр. Яғни 100-ге жуық трактаттары Түркияда ғана жатыр. Сондай ақ мен 14 жылда Испанияның Эскюриалда кітапханасында болдым. Сонда бұзаудың терісіне жазылған
Әбу Насырдың үлкен бір трактатын таптым. 9 трактат тағы да қосымша табылды. Олардың барлығын мен алып келдім. Мінекей осыларды біз қолға алуымыз керек, зерттеуіміз керек, аударуымыз керек. Ғалымдарға, жас ғалымдарымызға тақырып етіп беру керек. Оған біз дайынбыз. Рахмет пікіріңізге. Пікіріңізге көп-көп рахмет. Тікелей эфирімізге қосылып, тұшымды сұхбат құрғаныңыз үшін айтар алғысымыз шексіз. Көп рахмет. Я, білуімше министрлік өкілінің қосары бар сияқты, осы тақырып аясында. Бірінші кезекте аударма жағынан алатын болсақ, сол ұлт республикалық іс-жоспарда Әл-Фараби мұрасын 10 тілге, шығыс тілінен 10 тілге аударып, электрондық нұсқасымен да шығару көзделген. Ол жұмыс басталып та кетті. Оны ұлттық аударма бюросы жасап жатыр, ол үлкен ауқымды шараны. Ал енді қаражат жағына келетін болсақ, біз жуырда гранттық және бағдарламалық қаржыландыруға үлкен конкурс жариялайтын боламыз. Конкурстық құжаттамада Фараби тану бағдары ауқымды көзделген. Сондықтан еліміздің бүкіл Фараби танушылары осы тақырыпқа қалам сілтейм деген азаматтар барлығы сол конкурсқа өз жобаларын тапсырып, қаржыландыру алуы мүмкін. Конкурсқа қатысуға мүмкіндік бар, иә? Байқауға қатысуға әбден толық мүмкіндік бар. Ол үшін кімге хабарласу керек? Біз жан-жақты қолдау көрсетуге дайынбыз. Ол үшін сіздердің сайтқа хабарласу. Біздің сайтта, ғылым комитетінің сайтында болады. Енді сарапшыларымызға сөз кезегін берсек, арамызда Халықаралық Түркі Академиясының президенті Дархан Қуандылыұлы Қыдырәлі Мырза отыр. Енді менің сізге қояр сауалым, осы Әл-Фараби тұлғасы бүкіл түркі жұртын біріктіруде қандай пассионарлық сондай тұлға ретінде қасиеті бар? Екінші нәрсе, Халықаралық Түркі Академиясы осы мерейтойға байланысты қандай жоспарлар құрып отыр жалпы? Алда қандай іс-шаралар атқарылмақ? Рахмет. Дұрыс айтасыз. Фараби пассионар тұлға. Биыл енді президентіміздің жарлығымен Әл-Фарабидің 1150 жылдығы және Абайдың 175 жылдығы осы атап өткелі отыр. Екі тұлғаның ұқсас тараптары көп. Екеуі де ойшыл, екеуі де кішкене ғана бір ауылда туылып, бірақ әлемдік ауқымға шыққан. Әрине, Абай ол қазақтың келбеті. Сондықтан біз Абайды көбінесе осы Қазақстанда танытсақ, ал енді Әл-Фараби ол әлемдік тұлға. Әл-Фараби бүгінгі саясаттанудың атасы. Әл-Фараби бірнеше өркениеттің атасы деп айтуға болады. Тек қана ислам өркениеті емес. Ибн Меймун арқылы оны мысалға мына еврей әлемі немесе әулие Томас арқылы христиан өркениеті мойындады. Сол сияқты оның жазбаған саласы жоқ. Жаңа ағаларымыз жақсы айтып кетті. Сондықтан бірінші біз Әл-Фарабиді өзіміз жақсы тануымыз керек. Оның жаңа Әбсаттар ағамыз айтқан кітаптарын жинақтап, қазақ тіліне аударуымыз керек. Бұл салада Түркі Академиясы биылғы жылды осы таяуда ғана Бакуде өткен жиынында Әл-Фараби жылы деп жариялады. Және 6 мемлекетте біз Фарабиға байланысты үлкен шаралар өткіземіз. Соның ішінде 20 сәуір күні өркениеттер үндесуі тұлғалар тағылымы деген тақырыпта ЮНЕСКО-да Париждегі штаб пәтерінде үлкен форум өткіземіз. Бұл форумда әрине тек қана Әл-Фараби емес, Тоныкөктің 1300 жылдығы, Әл-Фарабидің 1150 жылдығы және Абайдың 175 жылдығы бірге аталып өтілетін болады 3 секцияда. Сонымен қатар біз мына Біріккен Ұлттар Ұйымының өркениеттер альянсы деген үлкен құрылымы бар. Бұны Испания мен Түркия құрған. Соның штаб пәтерінде сентябрь айында, 42 айында Нью-Йоркта үлкен жиын өткізуді жоспарлап отырмыз. Себебі жаңа айтып кеттік, Әл-Фараби ол өркениеттердің ұстазы деп айтуға болады. Бүгінде біз мына өркениеттердің арасы қақтығыс деп отыр ғой. Фукаямалар, мысалы Хантингтондар, Әл-Фараби осының жауабын мың жыл бұрын айтқан. Адамдардың бақыты, қоғамның әділеттілігі деген сияқты, ізгі қала, мемлекеттердің дамуы деген сияқты. Бұл тек қана қазақ қоғамы үшін ғана емес, әлем үшін өте маңызды. Сондықтан біз аударма жұмысына да өте үлкен мән беріп отырмыз. Мен Самал ханымға да рахмет айтам. Біз Рахманов деген үлкен ғалымның араб тілінен тікелей Әл-Фарабидің еңбегін аударған екен, соны жақында шығарып жатырмыз орыс тілінде, бірақ енді оны қазақ тілінде де жариялаймыз. Сол сияқты түрік тіліндегі кітаптарды қазақ тілінде шығаратын боламыз. Бұл біздің осы жылға қосқан өзіміздің үлесіміз болмақ. Рахмет пікіріңізге. Рахмет, иә, істеріңіз сәтті болсын, табысты болсын дейміз.
енді бүгін біздің студиямызда қонақта тағы бір сарапшымыз бар. Түркітанушы, филология ғылымдарының докторы Шәкір Ибраев мырза. Қош келдіңіз дейміз сізге. Айтыңызшы, енді шынымен де Нұр-Сұлтан қаласында да, яғни Алматыда да оқу ордаларында мерейтойды атап өту басталып кетті. Тіпті біздің білуімізше елшіліктің қолдауымен ақшта да мына маркаларға және тиындарға Әл-Фарабидің суреті белгіленген жаңағы маркалар мен тиындар шығып жатыр екен көптеп. Сіз қалай ойлайсыз, осы Әл-Фараби ілімін насихаттау үшін бізге қандай әрекет керек және осы биылғы жылы, бұның алдында да біз рухани жаңғыру жылы деп айтып жатырмыз. Сіз не күтесіз өзіңіз түркітанушы ретінде? Іс-шара көп. Оның ішінде ең негізгілері қазір осы Қазақстанда атқарылғалы жатыр. Ғылыми мекемелерде, қоғамдық мекемелерде, университеттерде, білім ордаларында. Бұл өте дұрыс. Насихаттап, Әл-Фарабидің мұрасын игеру, оны білу Қазақстанда әрбір қазақстандық үшін бұл енді парыз. Әдетте енді осындай іс-шара көп болған жағдайда мен ойлаймын, бұларды бір жинақтап, үлкен бір тұғырнамаға, концептуалды үлкен бір ойға бекіту керек. Сол жинақтап отыру керек. Әйтпесе, барлық айтады, мынау өтті деп деуменен іс-шара аяқталмауға тиісті. Ол енді тұғырнамалық үлкен көзқарас. Кез келген мемлекет, кез келген халық ең алдымен өзін бүкіл әлемдік өркениеттер контекстінде бағалай, даму да сол контексте жүргізіледі. Осы тұрғыдан келгенде біз өркениеттер тарихына, қазіргі қазақ мемлекеті қаншақты дәрежеде біз сол контекстеміз, қаншақты дәрежеде сол жалпы адамзаттық дамудың үдерісінің ішіндеміз. Осыны біз зерделейтін болсақ, әлбетте бірінші кезекте Фарабиге ораламыз. Себебі Фараби біріншіден антикалық дәуірдің бүкіл ақыл ойы философиялық жүйесін игеріп, жаңа дәуірде орта ғасырда бүкіл адамзаттың өзіне түсініктемелерімен қайтарып берді. Ал біз соның енді Фарабидің ұрпағы ретінде енді сол ақыл ойды қалқадерімізше жаңа дәуірде ие болып соны дамытып отырмыз. Демек Әл-Фараби антикалық мәдениетпен біздің арамыздағы тұрған алтын көпір. Бұл біріншіден. Екіншіден енді Әл-Фарабидің айтқан ойлары енді жоғалып кетпеген трактаттарын есептемегенде қоғамдық мына жаратылыстану ғылымы болсын, гуманитарлық пәндер болсын, соның бәріне қатысы бар. Енді осыларды жинақтаған кезімізде біз демек қазіргі өміріміздің қай саласын алып қарасақ та Әл-Фарабидің мұрасымен сабақтастыратын мүмкіндіктеріміз бар. Ол қоғамдық әлеуметтік жағдайымыз, қоғам қалай болу керек. Әділетті қоғам қалай болу керек. Бақытқа жету үшін әділеттілік пен рахым, қайырымдылықтың жалпы қоғамда атқаратын рөлі, бұл біз үшін өте актуалды, қазіргі біздің қоғам үшін өте маңызды нәрсе. Қайырымдылық пен қоғамның әділеттілігі деген. Енді осыған ары қарай жалғастыра берсек, өнер қалай болу керек, әдебиет қалай болу керек, музыка қалай болу керек, жаратылыстану ғылымдары қалай болу керек. Әл-Фараби не айтты, біз соның қаншалықты сол жолды жүзеге асырдық, болмаса, дұрыс болмаса, ол да бар ғой енді, барлығы түгелдей солай дұрыс деп есеп. Біз ендеше оның себебі не? Немесе біз неге басқа жолға кеттік? Осыларды Әл-Фараби мұрасының негізінде біз зерделейтін болсақ, біз өзіміздің де бүкіл адамзат өркениетінің қай жерінде келе жатырмыз, қаншалықты дәрежеде дами алдық, осында бірге пайымдауға жол ашылады, барометр сияқты. Жол ашылады деген ойда. Сәйет мырза, Шәкір мырзаның сөзін арғай жалғастыру керек болып тұр. Мына Әбу Насыр Әл-Фараби туралы «Құдайлар баяны» деген Карен Армстронг деген ғалым ағылшынның кітап жазып, сонда былай дейді. Түрік Әбу Насыр Әл-Фараби фальсафа ғылымы негізін салушы дейді. Фальсафа. Сонда енді біз қарауымыз керек, фальсафа ғылымы деген не? Ол 10-шы ғасырда, одан мен Абайға шейін 10 ғасыр өтті. Сонда қарап отырсақ, Әл-Фарабидан шыққан ой үзілмей Абайға, Хакім Абайға жеткен. Биылғы Әл-Фараби мен Абайдың екеуінің мерейтойын өтіп отырғаны өзі бұл бір үйлестік. Дұрыс айтасыз. Бұзылмаған. Сонда енді біз Әл-Фарабиді анықтап алуымыз керек. Әл-Фараби туралы бізде өте теріс пікірлер
мына қар жауып жатыр ғой қазір боран. Не? Сол сияқты боран болып былай қалды. Қандай теріс пікір сонда? Оларда қаранды. Үйткені мәселе Әл-Фарабиді төмендету керек. Оны төмендету керек. Сон араб түрік философия фальсафасы дегенді төмендету керек. Батыс Еуропа бірінші орынға шығу керек. Бүкіл мәдениеттің тарихы тек гректерден ғана шығу керек. Бұның бәрі қате. Бұл ескі тезистер ғой. Бұның бәрі қате, келісе алмаймыз бұның бәрімен. Сонда осылай неге солай жасалды деген мәселеде қараған кезде де Әбу Насыр әл-Фараби біз қазір Әбу Насыр әл-Фарабидан Абайға дейінгі деп 10 ғасырды қарастырып жатырмыз шәкірттерімізбен. Бұнда көп нәрсе шығады. Бір енді айтайын деген. Кешіріңіз, бізге жарнама кезегі келген екен. Жарнамадан кейін жалғастырсақ. Міндетті түрде сізге сөз кезегін береміз. Арна қосылып болсын. Кока-кола мен не дәмдірек? Бургер. Кәбап. Жоқ, донер. Пицца. Бургер. Дәл солай. Пицца күштірек. Кәбап күштірек. Бәріне бұрын Кока-кола. Сергітеді. Айтарлықтай дәмдірек. Бәрі-бір дәмдірек болады. Сергітеді. Не таңдамасаң да, Кока-кола кез келген тағамды тойға айналдырады. Суық түймен тұмау жоспарыңды бұза ма? Бұл терафлю уақыты. Терафлю күші суық түймен тұмауды жеңуге көмектеседі. Сен тағы да ойындасың. Суық түймен тұмауды тоқтатыңыз. Терафлю уақыты. Коронавирус. Үрей тудырған бұл ауру жайлы не білеміз? Таралу жолдары әлі дұрыстап бекітілген жоқ. Қорғану қаншалықты мүмкін? Создание вируса, особенно искусственно, где-то в лаборатории, это из области фантастики научной. Дүрлігетін себеп бар ма? Аллаға шүкір, бізде коронавирус деген ауырып жатқан адам жоқ. Журналистік зерттеу циклінен тажалға тосқауыл деректі фильмі. Бүгін 17:20-да Хабар арнасында. Құрмет көрермендер, тікелей эфирде қоғамдық талқылау бағдарламасы. Бүгінгі тақырып Әл-Фараби мұрасы 1150 жылдық мерейтой, біз жалғастырамыз. Иә, Ғарифолла есім мырза, иә, сіз айтып. Сонда енді уақыттың аздығына қарап, былай кішкене жинақтап сөйлейік. Иә, әрине. Сонда мынадай бір ұғым бар. Әл-Фараби екінші ұстаз. Бірінші ұстаз кім дегенде, бірінші ұстаз Аристотель дейді. Бұл мүлдем қате сөз. Мүлдем қате сөз. Аристотель ешқашанда Әбу Насыр әл-Фарабиға ұстаздыққа жарамайтын адам. Аристотельді біз жақсы білеміз. Аристотельдің тәрбиелеп шығарған адам Александр Македонский қан деп жүріп, өзі қанмен өлді. Бұның шығармаларын білеміз. Аристотельдің шығармалары туралы Ибн Сина өте сындар айтқан қателіктерін. Оны тағы білеміз біз мамандар. Сондықтан екінші ұстаз, бірінші ұстаз деген мәселеде былай айтуымыз керек. Әбу Насыр әл-Фараби Алла туралы айтады. Алла таза ақыл дейді. Таза ақылды таза оймен ғана тануға болады. Таза ақыл. А таза ақыл туралы білім ол фальсафа. Пәл деген жақсы деген сөз, сапа деген сапа. Сапалы ой. Сонда сапалы ой қайдан шығады? Сапалы ой адамнан шықпайды, Алладан шығады дейді Әбу Насыр әл-Фараби. Егер Алладан шығатын сапалы ой деп отырса, ол қалай Аристотельді өзінің ұстазымын дейді? Ол мүлде болмайтын мәселе. Сонда бірінші ұстаз деген мәселе қалай? Алла Тағала Құранды түсірді кімге? Мұхаммед пайғамбарымызға түсірді. Сол түскен Құранды насихаттаған кім мұсылман жұртына? Кім? Мұхаммед пайғамбар. Демек, бүкіл мұсылман жұртының бірінші ұстазы ол Мұхаммед пайғамбар. Әбу Насыр әл-Фараби ешқашанда Алла бір пайғамбар хақ дегеннен кетпеген адам. Соны жазып берген. Метафизикада айтады, бұл керемет ғылым. Керемет қолым, метафизикада оның фальсафаны айтып отыр. Керемет қолым, бұл хақтың ғылымы дейді. Яғни, Құранда айтылған сөздерді, егер пайғамбарымыз насихаттаса, оны ғылыми негізде классификация науық деп, ары қарай жасаған адам
ол Абу Насыр әл-Фараби. Соңдан жандағылар айтқан, сіз екінші ұстазсыз деп. Мен сіздерге бұны тағы да айта кетейін. Ол еуропацентризмнің мен сізге айта кетейін. Мысалы, Яссауи туралы да айтады, дәптер сани дейді, ол екінші дәптер деген сөз. А бірінші дәптер қайда? Бірінші дәптер Құран. Көрдіңіз бе? Біз мұсылман халқы бұдан шатаспауымыз керек. Бірінші ұстазы Абу Насыр әл-Фарабидің ол Мұхаммед пайғамбар. Сол пайғамбардың жолында болып, енді соны ғылымға, анау аңыздардан діни негіздерді аңызға айналдырып, аңыздарды ғылыми негізге айналдырып, анау ғылымдардың классификациясын жасайды керемет. Соны жасап, бәрін жасағаннан кейін қасындағылар айтады, сіз екінші ұстазсыз дейді. Мына қазіргі кездегі анау Еуропаны бізге дайындап берген түсінігі ғой. Аристотель бірінші ұстаз, мынау екінші ұстаз, сонда әл-Фарабиді бұл төмендету. Төмендетуге болмайды. Мен сізге айтайын, Абу Насыр әл-Фарабиден кейін бұл фәлсафаны арғай алып кеткен Ибн Сина деген болған. Князь ученых дейді оны шетелде. Ибн Сина. Сіз енді қараңызшы, осы Ибн Сина фәлсафаны арғай алып кетті. Медицина Ибн Синамен шықты. Енді медицинаны қараңызшы, бәрі латын. Неге латындап жүрді? Ибн Синаның атын түсіру үшін. Сондықтан бұндай евроцентризм ол болған, енді қазіргі кезде біздің көзіміз көретін болған кезде біз бұны бәрін ашып айтуымыз керек. Бұны енді осы жылы мына әл-Фараби тануда жаңа сондай бір көзқарастар, тезистер болу керек. Егемен Қазақстанға, Егемен Қазақстанға ғылымға Абу Насыр әл-Фараби деп жазды. Мен онда дұрыстап тұрып түсіндірдім. Енді маған қарсы болғандар айтсын. Жақсы. Жақыпбек мырзаның өз пікірі бар сияқты осы тақырыптың аясында. Қарекем, жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, оппонент болдыңыз, оппонент болдыңыз. Мен болайын енді қарекем. Иә, енді қоғам талқылау болғаннан кейін жан жақты талқылауға тырысамыз. Бұл жерде ғылыми дискуссия болып отыр ғой, әркім өзінің пікірін айтуға, ойын айтуға ол құқылы. Бірақ енді шындығында да біздің маңдайымызда біткен жалғыз әл-Фараби екен, оған енді екінші ұстаз деген атақты ол енді ол қимаймыз, иә? Иә, әрине, шындығында да әл-Фараби енді бұл жаңа бірінші сіз айтып кеттіңіз әңгімеңіз басында отырар. Отырар енді шындығында да көп шетелдік ғалымдардың, сол араб ғалымдардың, араб тілді ғалым айтуынша отырар орта ғасырдағы ең бір өркениетті, мәдениетті дамыған қалалардың бірі. Тоғыз жолдың торабы дейді, онда Индиядан, Ауғанстаннан, Персиядан бәрі саудагерлер келіп, сол жерде өздеріне керекті қажет заттарын баралып отырған. Фараби деген сөздің өзі міне самал отырып, енді араб тілінде өте бір қазыналы, бай, сонда әдемі, көркем қала деген білдіреді екен. Енді ол жерде бізде көп кейбір мәліметтер қарағанда, әрине қазіргі нақты дәлел жоқ, бірақ көп ғалымдардың айтуынша, онда мына Александриядан кейінгі үлкен кітапхана болған екен. Енді шөпте гүлде бір құнарлы жерге шығады ғой, сондықтан да осы Фараби сынды, Фарабиден басқа 30 шақты ол ғұлама фарабилердің шығу ол жайдан жай емес. Өйткені Абу Насыр, Фараби, жаңағы оның әкесі Мұхаммед, өзінің аты Мұхаммед, Қозылақ, Тархан, ол енді кім шәкір отыр, ол түріктің сөзі Тархан деген ат түркі, түркі. Енді ол жалпы ол кезде ұлттардың қалыптаспаған кезі ғой, енді ол түрік етнесіне екені белгілі. Екіншіден әрине әл-Фарабидің заманы мына алтын ғасыр, мұсылман ренессансының дәуірі. Ол кезде әл-Фараби, оның алдында әл-Кинди, одан кейін Ибн Сина, әл-Газали көптеген ғұламалар шықты. Енді шығыс перипатиктер болды. Әл-Кинди, әл-Фараби, Ибн Сина. Одан кейін испандық перипатик, Ибн Баджи, Ибн Туфил. Міне осылар сол орта ғасырда бұлар мынау еліндік мәдениетті, антикалық мәдениетті бұлар түрік латын тілінен, грек тілінен араб тіліне аударып үлгерді. Ол Европа ол кезде ұйқыда жатқан кез. Оларда католик шіркеуіне бойынша ғылыммен, философиямен айналысуға рұқсат болған жоқ. Философия, ғылым ол діннің қызметшісі болып қалды. Содан бұлардың шығармалары енді егер мынау Аббасидтер халифатының тұсы ол кезде 7-8 ғасырларда мына Испанияда Кордова. Бұл жер араб халифатының ең бір дамыған кезі болды. Иә, бұл енді тарихи сондай бір. Жоқ, сол мен айтайын дегенім, сол жерде Кордовада бүткіл мына Фарабидің жаңағы аудармалы Аристотельдің, Платонның, ол енді Еуропада да айтады, Фараби араб елінде айтады, әл-Фарабиді Платонның, Аристотельдің шәкірті дейді. Даже әл-Фарабидің өзінің Еуропа айтады. Жоқ, жоқ. Еуропа айтады. Жоқ, араб тілде айтады. Еуропа айтады. Мынау әл-Фарабидің өзінің сұраған, егер сіз Аристотельдің тұсында өмір сүрген болсаң, не болар? Ол айтады, мен Аристотельдің ең бір жақсы көрген шәкірттерінің бірі болған болармын дейді. Міне сол Кордовадан, Испаниядан әл-Фарабидің еңбектері араб тілінен латын тіліне аударылып, жасырын жолдармен Еуропаға жетті. Еуропада ол бірте-бірте сол еуропалық жаңағы ренессанстың дамуына бұл негізі тұқым септік болды. Бірінші ұғым сол жерде пайда болды. Жоқ, бір сөз дейсіз сізге? Қазір бір сөз дейді. Бізде бұл кісілер кітап шығарады. Абу Насыр әл-Фараби философ деп. Мүлдем қате. Мүлдем қате. Философияның әл-Фарабиге ешқандай қатысы жоқ.
Ол фальсафаны негізін салып тұр. Философия деген дінсіз ғылым. Дінсіз. Ал Абу Насыр әл-Фараби болса, ол құдай деп тұр. Құдай, таза ойла, оны таза ойлаумен, таза ойлаумен біз түсінеміз деп тұр. Әл-Фараби философ дейді, Ибн Сина философ дейді, бұл мүлдем қате. Философиядан батыстың ғана ойлау санасы. Және де ол христиандық негізде қолынған сана. Өте бір тың идеялар айтып жатыр. Сарапшыларды осы әңгімеге тартайықшы, сіздер не дейсіздер? Бір мәселеге бар ғой. Микрофонды алып сөйлеңіздер. Мен жаңалдегі Ғарипұлы ағаның айтып отырған мәселесін мен қолдаймын. Осыдан 20 жыл бұрын Американың Колорадо штатының Арвада қаласының, Қазақстанның бір қаласымен бауырлас қаласының, соның мэрдің орынбасарлары Қазақстанға бір келгенде, мен де сол салада қызмет ететін адам, сонымен сол Түркістанның өтіп, ары қарай сол Әл-Фарабидің отырар даласын аралап келатырмыз. Әлгі америкалық мұсылман дінін қабылдаған, қазақша, қазақтың дәстүрін білетін, өзінің атын, америкалық атын қазақша атқа айналдырып алған. Сол кісі сол алғы Сырдарияның үстінен өтіп, отырардың ұлан байтақ далаға барғанда қазақшалап айтып, ай өмекау, қандай бақытты адамсыздар, Әл-Фарабидей, осындай ғұламаның сіздер иесіздер, мен мақтаныш етем сіздерге, сол үшін сіздердің тілдеріңізді, діндеріңізді зерттеп жүрген адамы дегенде, осыдан 20 жыл бұрын, 2001 жылы, төбем көкке жеткендей болып еді. Сондықтан бүгінгі күні әрине сіздің философияның мынау деген мәселесі ол әрине ол да жарасатын шығар. Бүгінгі күні қаншама көрермен тыңдарман көріп отырған сәттің барлығында біз бүгін осы алақайлаған осы тойдың қарсаңындағы көп шараны тек 1150 жылда ғана айтпай, мысалы Қазақстан ұлттық арнасы биыл Абайдың туған жылының қарсаңында әр шараның бетінде, телевизордың бетінде Абайдың қара сөздерін, қанатты сөздерін бір әдемілеп тұрып беріп жүрді. Былтыр берген жоқ. Енді биыл Абайдың тойы өткесін келесі жыл тағы бермей қалама деп қауіптенем. Сондықтан осындай Абай, Әл-Фараби сияқты ұлылардың барлық сөздері Самал Төлеубаева ханым тыңдайық. Кәсіби Фараби танушы ғалым адам тыңдайық. Сөз кезегі. Тіл демекші бұл кісі Әл-Фараби, Әбу Насыр Әл-Фарабидің еңбектерінің, ғылыми еңбектерінің тілге қатысы бар жоғын зерттеп жүрген профессор, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің, сөз өзіңізде. Қайырлы кеш. Биыл біз Қазақ даласынан шыққан екі ұлы перзент Әл-Фараби мен Абайдың мерейтойын атап өтудеміз. Енді екі тұлғаның арасында 10 ғасырдан астам уақыт бар. Ол уақытқа үңілсек, ол жол туралы, біз жаңағы осы ұзақ жол туралы, дәстүр сабақтастығы туралы айта аламыз. Өйткені екі тұлғада ислам өркениеті төңірегінде өмір сүрген, сонау Фарабиге оралсақ, сонау 9-10 ғасырлар, Абай атамыз болса, бізде салыстырмалы түрде, бізге жақын дәуірде өмір сүрді. Енді бірақ осы жерде бір айырмашылық бар. Мысалы, Абай тарихи тұрғыдан қарағанда бізге жақын дәуірде өмір сүрді. Және барлық өлеңдерін, қара сөздерін қазақ тілінде жазды. Әрине, араб қарпымен, оның ішінде араб парсы сөздері өте көп болды. Сондықтан Абай Әл-Фарабимен салыстырғанда бізге жақын тұлға, жақын тұлға. Ал енді Фарабиге келетін болсақ, біріншіден біздің дәуірімізбен ол кісі өмір сүрген дәуірдің арасында 10 ғасыр жатыр, 10 ғасырдан астам уақыт. Екіншіден Әл-Фараби екінші ұстаз барлық еңбектерін, бізге жеткен еңбектерін араб тілінде жазған. Сондықтан бұл жерде екі бөлек мақсат болып тұр. Фарабиді біз өзіміз үшін, енді әрине жаңа мен ойлармен келісіп отырмын, осында айтылып жатқан ойлармен, біз тек қана биылмен шектелмей, Абайды біз ары қарай да дамытуымыз керек, дәріптеуіміз керек. Бірақ та негізгі мақсат Абайды сыртта дәріптеу. Өйткені біз Абайды біздің ұлттық брендімізге айналып, мысалы Қазақстан деген елді естігенде шетелдіктер, олар бірден осындай Абайды берген ел деп елестету керек. Ал енді Фарабиге келетін болсақ, Фарабиді барлық әлем таниды. Өйткені ол екінші ұстаз деген атаққа ие болған, әсіресе соның ішінде сіз келісесіз ғой, екінші ұстаз деген пікір. Әрине, мен келісемін. Қай тұрғыдан болсын, содан кейін
Содан кейін мынау Фараби, біріншіден оны барлық әлем таниды, соның ішінде әсіресе ислам араб әлемі жақсы таниды. О, Фараби, ондай біз оны әлемдік деңгейде дәріптеуге мұқтаж емес. Енді мына жерде бірінші ұстаз дегенде, енді мына жерде мен бұл даулы пікір екке жарылып жатыр ғой. Кірмей қояйын, я ағаларымызды сыйлаймын, я ол енді бізде қазақ барлық қазақ азаматтары өздері бұл мәселені пікірге салар. Енді мен мына жерде бір айтып кететін ой, Әл-Фарабиді біз өзіміз үшін тануымыз керек. Егер де біз Абайды сыртқа дәріптеуіміз керек болса, Фарабиді керісінше біз жастарға өзімізге жеткізуіміз керек. Дархан Қуандықұлына сөз кезегін берсек, сосын тағы бір сарапшымыз сөйлеп кетсе деген. Рахмет. Биыл тағы біздің Түрік академиясының атқаратын бір шарасы оңтүстікте Фарабидің туған жерінде түркі елдерінің философтарының алғашқы конгресін өткізбек ойымыз бар. Былтыр Түркияның үлкен қаласында шешім қабылданды. Түрік академиясының жанынан түркі дүниесі философтарының одағы құрылғалы жатыр. Соның алғашқы жиынында Түрік академиясының аясында өтеді. Ал енді мен әрине философ та пәлсапашы демесім, бірақ Әл-Фарабидің біраз еңбектерін оқыдым. Сонымен қатар жалпы мына ислам дүниесіндегі ойтаным жүйелерінде біраз зерттедік. Сонда мысалға Имам Ғазали деген тұлға бар. Соның Техафутул Фәлсаф, яғни философияны терістеу деген кітабы бар. Сонда ол Әл-Фарабиді философ ретінде 27 қателік жіберген дейді. Имам Ғазали айтады. Имам Ғазали айтады. Әл-Кинди, Ибн Рушд, Әл-Фараби бұларды философ деп атайды. Ал Имам Ғазалидің өзі жалпы кейінгі ислам философиясы, кейінгі ислам ой танымына үлкен ықпал еткен тұлға. Жалпы Абай, мысалға Абаймен сабақтастық айтып жатырмыз ғой. Абай Әл-Фарабиға қарағанда Ибн Ғазалиға көбірек сүйінген. Себебі Абайдың бір сөзі бар, мүтәқаллимин мантықин, бекер босқа езе дұр дейді. Ал Әл-Фарабидің шығармаларында логикаға, қисынға, мына мантық деп айтамыз. Сондай кітап, мысалы Иса Гуджи және басқа кітаптарында көбірек айтылады. Сондықтан ислам әлемінде Әл-Фарабиді философтардың атасы ретінде таниды негізінен. Жалпы бұл бірақ антикалық философияны мына әсіресе жаңа айтылып кеткендей мына ренессансқа жеткізуші тұлға ретінде, пассионар тұлға ретінде айтылады. Оған қарсы әрине Ғазалиға кейін көптеген жауаптар берілген. Фарабиді жақтап, мына Ибн Рушдтың де терістеу деген кітабы бар. Міне осы кітаптардың барлығын меніңше қазақ тіліне аудару керек. Тек қана Фарабидің кітабы емес, ол туралы жазылған кітаптарды, айтылған кітаптарды да сол мектептерді де мектептердің өкілдерінің кітаптарын да қазақшаға аударған жөн ғой деп ойлаймын. Енді осы жерде Ғарифолла сізге де сөз кезегі беріледі. Қазір Ғарифолла мырзаны тыңдалайықшы. Қазір мен бұл мәселемен шұғылданғалы 20-30 жыл болды Фарабимен шұғылданғалы. Фальсафа тарихыдан кітап жаздым 2000 жылы. Даже одан ілгері де жаздым, 2000 жыл шықты, екі рет тиражбен шығып, екі рет таралып кетті. Жақ біледі. Сонда айтайын дегенім, мына Европада подмена понятия деген бар. Фальсафа деген жерде философия дей салады. Көрдіңіз бе? Оны ажыратпайды. Кейде оны білмей ажыратады. Білмейді. А кейде әдей жасайды. Ана күні Әл-Фараби туралы өте бір жақсы маман еді, Иранға барғанда кездескенбіз. Соның кітабын орысша шығыпты. Қуанып кетіп алдым. Бәрі де философия. Фальсифа деген жоқ. Подмена понятия орысша айтқанда. Шатастырып жіберген. Тек қана мынау құдайлар баяны дегенде, Арен Кармстронг, ол философияны философия дейді, фальсафаны фальсафа дейді. Фальсафаның негізін салған Әбу Насыр Әл-Фараби. Бұл ғылымда ойлау мәдениетінде жаңалықты ашқан Әбу Насыр Әл-Фараби. Сондықтан екінші ұстаз аталып отыр. Ол біреудің дәстүрімен жүрген жоқ. Міне бір нәрсені ашық айту керек. Жақып, сендер түсініп алыңдар. Ол біреудің дәстүрімен жүрген жоқ. Антиканың дәстүрімен жүрген жоқ, оны білім ретінде алды. Жаңадан ілім салды. Жаңадан. Оның аты фальсафа. Бұл да бір... ескі нәрсемен, сіз Европаның айтқанын айтып отырсыз. Жақсы, түсінікті. Түсінікті енді тағы бір сарапшымыз сөз сұрап отыр. Мектеп демекші, мектеп оқушылары демекші. Бүгін біздің студиямызда сарапшылардың қатарында Нығмет Алтайбек бар. Нұр Сұлтан қаласы нөмір 77-ші мектеп гимназиясының мұғалімі. Айтыңыздаршы, мектеп оқушылары, жалпы жастардың арасында Әл-Фарабиді насихаттау қалай жүріп жатыр? Қазіргі таң таниды ма өз еңбектерін? Балалар біліп жатыр ма осы? Иә, маңызды сол ұрпақтың сабақтастығы. Бүгінгі біздің қоғамдық талқылау шынымен де өзекті мәселені көтеріп отыр. Бір емес екі бірдей тұлға жаңа
ағаларымыз айтып жатыр ғой. Бірін жаңағы философияның негізін қалаушы дейді, жоқ, фәлсапа негізін қалаушы дейді. Шын мәнінде мен осы арыдан бастағым келіп отыр. Өйткені біз тарих пәнінің мұғалімі болғанмен бізде қоғамдық пәндерді жүргізетін мектеп саласында мынау болашақ жастарға білім беретін сала біз ғой, бағыттаушы. Қазіргі уақытта бағыттаушы дейміз балаларда. Не? Балаларға жеткізу. Жастай алған білім бұл білім. Соның негізін қалаған. Біз сондықтан да мысалы ең әріден айтатын болсақ, шынымен де жаңа ғарип ағамыздың айтып отырған сөзімен келісемін. Яғни әл-Фараби бұл ілімдердің негізін жаңағы ілім ретінде ғана қарастырды. Соны алып келіп өзінің танымына жаңадан барлық дүниені мысалы жан жақты дейді, 24 ғаламның бүкіл дүниесін бір жүйеге келтіріп оны ғылыми жүйелігі жасап берді. Ғылыми жүйе жасап берді. Ал енді бүгінде біз осы жүйені біз алып жүрміз ба? Жоқ. Бізде бұл ұзақ уақыт бойы, жаңа мен тағы да бір келсем, батыстық евросинтезистік көзқарас негізінде бұл жабылып қалды да біз тек қана солардың жүргізген, солардың жасап қойған ілімнің жолымен кете бердік. Сол жүйемен жүріп кеттік. Дұрыс, дұрыс. Ал енді енді бұл уақытта шынымен де тәуелсіз көзқарасты біз жиі айтамыз, тәуелсіз көзқарасты. Бірақ сол тәуелсіз көзқарасқа біз батылдықты танытып бара бермейміз. Өте жақсы, өте жақсы. Бір мәселеге келейікші. Батылдық принциптеріне қайтып оралайық. Мұндай мәселені талқылап, бәріңізді жаңа тақсақтап тыңдап алдым ғой, Шәкір аға. Жақсы тыңдадым, енді маған сәл мүмкіндік беріңіздер. Ұстаз ретінде. Мысалы қараңыздар, бізде қазір оқулықтарымыз жаңа оқулық бағдарламасы жасалып жатыр. Жаңа оқулықтар шығып жатыр мектепке. Тіпті университеттің бағдарламалары да бар. Қара болсақ, ол жерде біреуінде бір дұрыс әл-Фараби туралы танымдық мүмкіндік бере ме? Жоқ. Баланың білімінде, мысалы, әл-Фараби десең, жаңағы онда кітапқа жазып қойған мынандай кішкентай ғана жаңағы бір аннотация ғана бар, иә? Бір абзацты ғана оқып береді де, сонымен әл-Фараби туралы тоқым бітеді, осымен бітті. Оны тек қана біз мектепте балаларға арнайы осы әл-Фараби туралы дерек жина, әл-Фараби туралы дүниетанымдық қарастыр, мынаны ізде, мынаны ізде деп жаңа бағыттаймыз да, солардан жаңағы суыртпақтап отырып бала білсе екен деп бірдеңе іздейміз. Сізді не қосар едіңіз? Бүгін міне ортамызда білім және ғылым министрлігінің ғылым комитетінің төрайымы отыр, Жанна Құрманғалиева ханым. Мүмкін, иә, ұсынысыңыз болса, мектеп оқушыларының жаңа оқулықтарға енгізер, иә, бұл кісі. Мен былай айтпаймын, мысалы қазір бізде мектебімізде мысалы әл-Фараби осы әл-Фараби бабамыздың осы мерейтойына байланысты іс-шаралар қазірден бастап мына қызу жүріп жатыр. Балалар әл-Фараби тануға байланысты өзінің шығармаларын, өзіндік эссе жазып, әл-Фараби туралы не біледі? Жаңағы шығармашылық, әртүрлі шығармашылық жұмыстармен айланысып жатыр. Жақсы. Бірақ мен айтамын да, тағы да жаңағы мына әріптесімнің отырған келісейін бір мәселемен. Бізде науқаншылдық барда уақыт өткеннен кейін бәрі ұмытылып қалып қоймаса екен. Шіркін-ай, мынау. Жақсы, түсінікті, иә. Бұл әл-Фараби Абайдың юбилейге, мерейтойға тірелмейді. Шыны керек, негізі айтқан сөзіңіздің жаны бар. Мектепке, мектеп оқулықтарына шынымен де сондай бір жүйелі бір бағдарлама кіргізсе ме? Жоқ, әлде арнайы бір танымдық факультеттер ашсақ па деген ұсынысым бар. Нұрмет мырза, енді біз шынымен де мына жерде аға буын өкілдерімен отырып әл-Фарабидің жаңағы ғылыми зерттеулерін айтып отырмыз. Ал балалар, оқушылар таны ма екен? Соған назар салайықшы. Бір бейнематериал көріп алсақ, әріптестеріміз әзірлеген екен. Қарай жалғастырамыз, иә. Бұл елордадағы балалар және жасөспірімдерге арналған орталық кітапхана. Соңғы кездері мұнда келген жас оқырмандардың арасында әл-Фарабидің еңбектерін іздейтіндердің саны артқан көрінеді. Себебі биылғы мерейтойға орай мектептер мен жоғарғы оқу орындарында ғұлама ғалымға қатысты зерттеу жұмыстары мен арнайы тапсырмалары көптеп беріле бастаған. Әл-Фарабидің 1150 жылдығына байланысты бізге мектепте тапсырма берілген болатын. Соған байланысты осы кітапханаға ізденіс үстінде келдім. Мектептен жаңағы тапсырма берілген әл-Фарабиға, соған қосымша ақпарат іздеп келген осында. Әл-Фараби қай салаларды зерттеген? Әл-Фараби жалпы физика, математика, логика, астрономия және де музыка салаларын жаңа зерттеген. Қандай кітап оқып отырсың? Мұхтар Құл-Мұхаммедтің әл-Фараби туралы кітабын оқып отырмын. Бұл мектептен саған тапсырма ма берілген? Жоқ, бұл өзім ізденіп әл-Фараби туралы
ақпарат алу үшін оқып отырмын. Біз өзіміздің кітапханамызда осы биыл Әл-Фарабидің туғанына 1150 жыл болған соң өзіміз осы кітапхананың ішінде кітап көрмесін әдейі арнап қойғанбыз. Сол осы біздің кітап көрмеміз, осы біздің оқырмандарымыз келіп, өздеріне керекті мәліметтерін осы жерден ала алады. Студенттер де келеді, мұғалімдер, оқушылар, бүкіл өзіміздің оқырмандарымыз өздері келіп осы кітап көрмеден бүкіл қандай мәлімет келеді, соны алады. Әл-Фараби мұралары тек бір жыл көлемінде ғана емес, әрқашан ұрпақ жадында жаңғыруы үшін мектеп қабырғасында бояуы қалыңдатылып оқытылу керек. Тарих пәнінің мұғалімі Айдос Жанатұлының ұстанымы осы. Тіпті әр сабақты ойшылдың философиялық сөздерімен бастауды құп көреді. Тәрбиесіз берген білім адамзаттың қашау. Осыны әркес 5-ші сыныптың балаларына, балалар, сіздердің қалыптасу кезеңдеріңіз, осы сөздің мән-мағынасы, осы сөзге бағынбай біз сабағымыз жүрмейді. Егер де осы сөзбен бастасақ, міне, біздің сабағымыз мәнді, мағынасы және түсінікті болады. Сіздер оны сіңіресіздер. Бүгінгі әрбір өткен тақырыпта осы сөз негізгі біздің жаңағы тәрбиеміздің бастауы болып, әр сабақта осы сөзбен бастайтын боламыз. Әл-Фараби философияда ғана емес, астрономия, медицина, музыка және жаратылыстану ғылымдарының барлығына дерлік өлшеусіз үлес қосқан ғалым, һәм түркі жұртшылығының мақтанышы. Ғұламаның өнегелі еңбектерін насихаттау және бүгінгі ұрпақтың бойына сіңіру үшін әлі де қыруар жұмыстар атқарылуы керек ақ. Философияда дін жоқ. Біз жаратушы дегенді философия қарамаймыз. Мен философпын ғой. Фальсафада дін, ғылым бірге үйлесім тапқан. Бұны үйлесім таптырған Абу Насыр Әл-Фараби. Дін мен білім бірге. Бірақ ол өзі мешіттің адам болған жоқ бұл кісі. Атеист емес, ана Ғазали сияқты кетіп қалған емес. Дархан дұрыс айтады. Рационалдық ортаны ұстаған адам. Бірақ білім мен дінді бұл кісі бірге ұстаған. А біз философияда дінді лақтырып тастадық. Соңымыз қатеді. Бұл енді мына Дарвиннің заманынан 20-шы ғасырға қазірге дейін жалғасып жатқан атеизмнің бір көрініс шығар, соның бір идеологиялық әсері шығар. Сондықтан біз қазір ренессанс жасасақ Әл-Фарабиді, біз дін мен білімді бірге айтуымыз керек, бірақ дұрыстап айту керек. Оны атеизм қылмау керек, не болмаса діншілдікке апармау керек. Ал осыны табу ол өнер. Осы өнерді жасаған, фальсафа өнерін жасаған Абу Насыр Әл-Фараби. Арақшығын ажырата білу керек дейсіз ғой, иә? Абай да сол, тек діни қайраткер емес, имам, молда, иә болмаса. Абайды қалай философ дейсіз, мына кісілер қалай философ дейді? Жақсы, иә. Шәкір Ыбырайым қызатында, иә. Негізгі категорияларына қайтып келейікші. Енді ол философия деген сөз гректердің даналықты сүйемін, жақсы көремін деген сөзі. Бірақ даналық дінсіз бола ма? Мәселе қайда? Келеміз қазір. Мәселе сонда. Сосын енді осы келіп, арабтар оны фәлсапа деп өзгешелігіне қарай айтты. Мен сөз жоқ, ғарекеммен толық келісем. Бұл философияның, фәлсапаның ішінде түбегейлі келіспейтін тұғырнамалар, көзқарастар болуы заңды. Себебі енді бұл жерде ақыл ой тартысы болғандықтан қоғамның даму контекстінде енді бұл әртүрлі пікірлер айтылады. Бірі Құдайды бар дейді, екіншісі жоққа шығарады. Кешегі кеңестік дәуірде де идеалистік философия, материалистік философия да, одан атеизмді тағысын басып әлгі шығарып алдық. Бірақ бұндай әлгі тұғырнамалардың болуын ескере отырып, бірақ пәнді бөлу, пән, философия деген пәнді фәлсапа, мынау философия деп бөлгенде ол екі пән болатын болса, жерде мағынасыз, мұның негізде онда қиын болады. Мағынасы екеу. Бірақ бір пән аясында болғаны дұрыс деп ойлаймын. Бір пән болмайды. Жақсы, иә. Бір пән болмайды. Біз енді онда бұны сұрастырамыз, біз қоя тұрамыз. Енді мен мынандай сауал қояйыншы сіздерге, иә. Кішкене осы мәселеден кішкене алшақтайық, бұл мәселені жан-жақты қарастырдық. Рахмет сіздерге. Енді биыл Абай мен Әл-Фарабидің мерейтойы бір жылда келіп жатыр екен. Бұл бір кездейсоқтық емес, бұның бір рухани, сондай бір тарихи, сакралды байланысы бар. Енді осы екі тұлғаны байланыстырып зерттеу, осы екі тұлғаның ілімін байланыстыра халыққа жеткізу, жаңағы жастарды көрдік экраннан, соларға тәрбие беру жағында қандай бір ұқсастықтарды, сондай бір
өркениеттік байланыстарды біз іздеуіміз керек, насихаттауымыз керек. Сәйтсен қазір, бұл кісі айтады ғой, екеуінің арасында ешқандай өзгешелік жоқ. Он ғасыр болмаған сияқты. Абу Насыр әл-Фарабидің айтқан негізгі ұғымдарын біз Абайдан 38-ші жылдан толық табамыз. Ол кісі оқыған, Абу әл-Фарабиді оқыған, ол кісі арабша оқыған, біз оқи алмаймыз. Ол біледі. Үзілген ештеме жоқ. Сол 10 ғасырда біздің мына тарихи мәдени кеңістігіміз иншалла үзілмей келген. Вот біздің ғажаптығымыз сонда. Айтпесе, үзіліп қалса 1150 жыл өмір сүрген адамды біз қалай тойлаймыз? Біз үзбегенбіз ешқашан. Енді осы сабақтастықты сіз дұрыс айтасыз, балаларға солай беру керек. Әл-Фарабиден Абайға дейін де біз қазір сол жоспар жасап жатырмыз жұмысымызды. Солай деп беруіміз керек. Үзілген жоқ. Арасында сіз ағында айттыңыз, толып жатқан ойшылдар бар. Жүсіп Баласоғұн бар, Қашқари бар, Абай бар, ортасында толып тұр бар. Тізбектеліп кете береді ғой. Оның ішінде біз әулиелерді қоспай тұрмыз. Шымкенттің бар әулие, батыстың бар әулие, оларды қоспай тұрмыз. Соларды қоссақ бізде 10 ғасыр тура иіне шарысар жер жоқ. Солардың бәрін айтқан ізгілік, бәрін айтқан жақсылық, бәрін айтқан болашақ. Сонда енді Шәкір өте дұрыс айтады, ғалым адам ғой. Әрине, әрбір ғалым өзінің бір қолтаңбасы бар. Методологиясы бар ғой. Бірақ сол қолтаңбаның бәрінде жаратушының өрі бар. Әл-Фараби айтады, не істесек те соның бәрінде жаратушының өрі бар дейді. Имам Ғазали де айтады, жаратушының өрі бар дейді. Жаратушының өрісіз еш нәрсе болмау керек. Жаратушының өрі жоқ десең, сен дұрыс ойламайсың. Сонда дұрыс ойлаудың негізін Абу Насыр әл-Фараби жасап берген ол фәлсапа. Енді әріптестеріңізге сөз кезегін берейік. Сіздің жаңа соңғы сөзіңізді бастан, енді ол шындығында да әл-Фараби сол өз заманының, өз уақытының дәуірінің адамы. Енді исламның дүркіреп тұрған кезінде ол исламды мойындамау ол дұрыс емес. Ол өйткені ол онда өмір сүре алмайды ол кезде. Ол бірақ әл-Фараби оларға соны өз қабылдады, ол білді ол. Кішкене өтірік айтқан дейсіз бе? Жоқ, жоқ, жоқ. Бірақ ол ашық қарсыда шықпайды. Себебі ол кісінің дін мен философия деген несі бар, трактаты бар. Ол жерде бір жағынан дұрыс, жаңағы дін мен философия қатар алып жүреді. Өлмейді. Бірақ ақиқат танып білуде екі, яғни дін ол бірақ сендіру. Философия ол дәлелді, өйткені философияның құрамында ғылым да бар ғой. Ал енді жаңағы Абай мен Фарабиді айтатын болсақ, әрине бұлардың екеуі де ұлы ойшыл. Өйткені Абай Сократты оқыды. Сократты оқыды, Платонды оқыды. Әл-Фараби Платон мен Аристотельдің шәкірті ретінде олар не. Сонда бұлардың ойларында құстастық өте көп. Әсіресе мына гуманитарлық, этикалық мәселелер бойынша енді ғарекең Абай танушы ғой біз. Өте көп құстастықтар бар. Шындығында да бізді ой туады, как будто сол Фарабидің заманында өмір сүрген дейді. Бірақ енді үлкен не ғой енді Әл-Фараби Абайды үлкен ақылдың не. Сондықтан да бұларды біз бөліп жармай Фарабиді де Абайды да біздің заман ең бір бренд ретінде көтеруіміз керек. Бірақ енді мен жаңа ғареке ол Абай Фарабиді оқыдым оқымадым, ол жөнінде мен деректер кездестірмедім. Онда дәлел жоқ. Біз енді әлем 2500 жыл бұрын философияға бүкіл антикалық дүние әлем Фарабиді философ деп мойындап отыр. Енді бұл жерде осындай. Қай әлем мойындап отыр? Қай әлем? Еуропа мойындап отыр. Еуропа. Жоқ, Еуропа. Сіз Еуропаның көзқарасымен айтып тұрсыз. Бұл жерде енді бізде миллиондаған адам көріп отыр ғареке. Енді Әл-Фарабид осы оқайдың біз философ деп енді философ болмайды. Түйіндей сәл. 5 минуттай ғана уақыт қалды. Өйткені бәрі шығармасы философ. Жақсы. Жинақтап айтсақ, Әл-Фарабиден үйренетін мәселелер өте көп. Соның біреуі мынау ғылымды классификациялау, ғылымды категорияларға бөлу. Қазір Қазақстанның қоғамдық гуманитарлық пәндерінде біз осыдан айырылып бара жатырмыз. Қазір бір белгілі бір категорияға жету деген сөз ғылымда жинақталған ұғымның түйіні. Сол түйінге жеткенді былай жиып тастап, қазір өзі барлық нәрсені қалай болса солай баспасөзде айта беретін халге келдік. Бұл болмайды. Ғылымда белгілі бір категориямен жеткен деңгей бар. Сол деңгейден ары кету үшін біз сол деңгейге сүйеніп отырып сөйлеуіміз керек. Әл-Фараби осы да бізге ұстаз. Жасаған. Жасаған. Біз соны қойып бара жатырмыз. Бұл бір. Екіншіден, Әл-Фарабидің көптеген ойларына біз қайтып айналып келдік. Ол тілді қарастыра отырып, соның көп қызметін айта отырып, жетіншісі поэзияны тілдің ерекше формасы дейді. Өте жақсы. Антропологтардың келгені бүкіл фольклордың әдебиеттің түйінін тілден шығарады, тілдік логикадан шығарады. Бұған біз қайтып келдік. Неге десек, себебі бір қызықты жағдай бар. Мынау әрбір өнердің өзінің қолданатын материалы бар. Бейнелеу өнерінікі бояу, музыканікі дыбыс, әдебиет пен фольклордікі сөз, осындай материал.
Фараби осыны қалт жібермей ұстап отырған ғалым. Музыканы антикалық ғалымдардан ажыратып қарағанда өте қызықты пікір айтады. Музыкадағы ең басты категория дыбыс және гармония. Дұрыс айтасыз. Бұдан артық қандай анықтама болуы керек? Анализ. Біз алай дейміз, былай дейміз, олай дейміз. Қазіргі заманның түсінігі. Аристотельдің өзі музыкаға байланысты еңбек жазған. Қайтып келдік. Ойында айтып кетеді. Қайтып келдік. Осының барлығын қайтадан. Мен музыкаға ештеңе жазбадым деп. Бүгінгі күні бар ғой. Бүкіл әлем аласапыран мына ауруға байланысты аласапыран болып отыр. Не? Мен мына Әл-Фарабидің медицина канондары деген шығармасының ішінде біз тек қана ауруды ғана емдемеуіміз керек. Сол аурудың ең түп тұқиян негізі шығу жағын қарауымыз керек дейді. Осы қазір бәле дүние жүзінде болып жатқан. Қайбір жылдары құстымау деген болды. Енді мына бір тағы бір нәрсе шығып жатыр. Соған қарап ойлағанда жаңалдегі 1000 жыл бұрын бұл кісінің айтып отырған мәселесі сол ғой. Тек қана ауруды ғана емдеу емес, соның шығу жағы деп. Сондықтан бұл кісіден үйренетін нәрсе ғаламат ауқымды ғой. Міне, сау. Я, рахмет, тағы бір сарапшымыз. Рас, рас айтасыздар енді шын мәнінде. Қысқаша айтсаңыздар, уақытымыз шектеулі. Шын мәнінде, бүгінгіде Әл-Фараби тануды біз ұрпақ сабақтастығымен сабақтастырып, бір минут уақыт. Әсіресе жастарды осы Әл-Фараби білімімен сусындату керекпіз деп ойлаймын. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Енді осы ұстаздар қауымы жоғарыда ұсыныс айтты ғой, иә, бағдарламаға егер де Әл-Фараби турасында көбірек мағлұмат кіргізетін болсақ деп. Министрлік өкілінен сұрашы осы отты, Жанна ханым. Министрлік тұр ғой, сайт, мынадай сіз Әл-Фарабиден Абайға дейін оқу предметін, пәнін кіргізу керек. Біз жасап береміз, дайынбыз. Әл-Фарабиден Абайға дейін 10 ғасыр бойы біз қандай ұғымдарға, түсініктерге келдік, 10 ғасыр бойы қалай біз адасып кеттік, осылай болып келдік. Біз жасап береміз, пән кіргізіңіз барлық ұздарға. Рахмет. Өте жақсы идея. Бүгінгі хабарымыздың бір түйіні деуге болатын шығар. Әл-Фараби мен Абайды қатар алып оқыту. Мүмкін бе сол? Бір ауыз сөз айтыңызшы, Жанна ханым. 11 ғасыр өткеннен кейін осындай Әл-Фарабидің ғылыми мұрасы, осындай пікір, қызу пікір талас тудырып жатқаны, ол осы мерейтойдың біздің ғылымға, мәдениетке, руханиятқа берері мол екенін көрсеткіші деп ойлаймын. Рахмет, көп рахмет. Қымбатты сарапшылар, студиямызға келіп ой бөліскендеріңіз үшін айтар алғысымыз шексіз. Шынымен біз бүгін өте маңызды тақырыпты талқыладық, көптеген ойлар айтылды. Құрметті көрермендер, сіздер қоғамдық талқылау хабарын көрдіңіздер. Келесі кездескенше аман сау болайық. Мерейтойымыз құтты болсын. Әл-Фарабидің мұрасы әр үйде, әр отбасыда айтыла берсін. Рахмет сіздерге. Көп рахмет.